Еліміздің ауыл шаруашылығы министрлігі құрғақшылықтан зардап шеккен аймақтарға көмек көрсету туралы үндеу жолдады. Онда ведомство барлық меншік нысанындағы еңбек ұжымдарын қиын жағдайға тап болған отандастарымызды қолдауға және қолдан келгенше көмек көрсетуге шақырды. Фермерлерге қолдау көрсету бойынша арнайы есепшот министрліктің сайтында жарияланды. Үндеуде үкімет пен жергілікті атқарушы органдар зардап шеккен аймаққа қолдау көрсетіп, қажетті жұмыстарды атқарып жатқаны айтылған. Бұл іске ел көлемінде еріктілер де жұмылдырылды. Сондай-ақ министрлік қызметкерлері қолайсыз табиғи құбылыстардан зардап шеккен тұрғындар мен фермерлерге көмек ретінде бір күндік жалақыларын Маңғыстау облысы әкімдігінің ұйымдастыруымен құрылған арнайы шотқа жібермек. Айта кетейік, құрғақшылықтан жапа шегіп жатқан ағайынға қол ұшын созып, еліміздің әр аймағынан қолдау білдіріп жатқан жандар аз емес. Елдің түкпір-түкпіріндегі қайырымды жандар қуаңшылық жайлаған аймаққа шөп жіберіп жатыр. Бұлардың бірі Маңғыстау өңірінен жүк көлігімен шөп жіберіп, ел құрметіне бөленген түркістандық құрмет талапқазы. Асарға шақырған жас жігіттің үндеуіне қосылғандардың қатары күн санап артып келеді. Аға бауырлар, мына ағайындар бар ғой, мына елдік қасиетін көрсетіп жатыр да. Бұл рахмет, мен бұны міндеттетпеймін да. Қазақтың жігіті істеуге тірлік қой, бұл әрқандай осы Қазақстандағы азамат, азаматшалар, басқа ұлт болсын. Маңғыстауда қазақтың малдарын қырып жатқанын көргенбіз, бірақ ішімізден қынжылып жүрдік, әттеген ай деп. Бірақ қалалы жерде болғаннан, Алматының өзінде болғаннан басқа ештеңе ойлай алмай жүріп, енді бір қазақ қиналып жатқан кезде мың қазақ жабылса, сондай ғана ниетіміз бар. Әлеуметтік желіден, Фейсбуктан, Инстаграмнан көрдім өстіп құрмет бауырымыздың батысқа көмек берейік деп үндеу жариялап, жалғыз өзі шырылдап, осы шөпті сүйрелеп, шауып жүрген видеоларын көріп, соны отыра алмадым. Келесі ап жаңағы оруға кірістік, орып жатқан шөпті жинасуға көмектестім.